Саламатсыздар ма, дәріс тыңдаушылар, құрметті студенттер, 12-ші дәрісіміз білім беру ұйымының ұйымдастыру басқарушылық қызметінде цифрлық технологияларды пайдалану әдістері деп аталады. Дәрісте біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталамыз. Ол бірінші ұйымдастыру басқарушылық қызметінде цифрлық технологиялар, екінші цифрлық технологияларды пайдалану әдістері. Ақпараттық қатынастық технологиялар құралдарының дамуы мен білімнің әр саласында кең ауқымды енгізілуі, әсіресе жалпы орта білім беру жүйесінде оқу орындарын басқаруды автоматтандыру, компьютерлік кешендерін кең ауқымды енгізілуге негіз жасай бастады. Өздеріңіз білсеңіздер, көп мектептерде ақпараттандыру білім орталары бар. Әр мектептің информационно-образовательная среда деп айталады. Яғни, мектептегі басқару жүйесі автоматтандырылған, белгілі бір өздерінің базасы бар. Соған сәйкестендіріп, ортақтастырылған, автоматтандырылған жүйелері қолданыста. Қазіргі уақытта жалпы орта білім беру жүйесінде оқу орындарын басқаруды автоматтандыру үдерісін іске асыруға арналған бірнеше бағдарламалық жүйелер мәлім. Мұндай жүйелердің көптен бөлігі оқу орындарын басқарумен байланысты. Көлденең бір мекемеден басқаға және тік қала болсын, аудан деңгейінде оқу басқарма органдарына арналған ақпарат. Мәліметтермен айырбас жасауға мүмкіндік бермейтін өзіндік берілгендер құрылымына ие қызметтің шектелген бөлігін қолдайды. Ортақтастандырылған программалар бар, немесе тек қана сол мекемеге арналған автоматтандырылған жүйелер бар. Жалпы ақпаратты құралдарын қолдану көптеген артықшылықтарға келеді. Атап айтсақ, әрекет нәтижелерінің жедел есебімен басқару мүмкіндігі, көптеген тиімді басқару шешімдерінің қабылдануы, оқушылар мен оқушылар әрекеті барысында объективтілік жоғарылауы, оқушылардың танымдылық әрекетін тиімді басқару, қисынды және өлшемді шараларды қабылдау мүмкіндігі, жедел ақпаратқа қол жетімділік, адами ресурстардың үнемділігі, бос уақыттың босатылуы және ескі жұмыс көлемінің қысқартылуы. Мектептерде жаңа айтып отырық қой, әкімшілік құжаттары автоматтандырылып, бір жүйеге салынған деп, бұрынғыдай қағаз жүзінде ақпаратты тасып жүрмейді. Оларда ортақтастырылған сонымен қатар чат бар. Ортақтастырылған құжаттарды салып қоятын өздерінің деректер қоры бар. Ол жерде сол құжатқа тиімді қолдануға мүмкіндік жасалған шарт негізінде, мысалы, мектеп басшысы, әкімшілігі, әдіскер, оқу орнының орынбасары, бөлім меңгерушісі деген ортақтастырылған құжаттар салынған. Орта білім мекемелерін басқаруда жұмыс жасайтын ақпараттық қатынас технологиялар құралдарын біз келесі бөлуімізге болады. Бұл бірінші ақпараттық қамтамасыз ету, екіншіден техникалық қамтамасыз ету, үшінші математикалық және бағдарламалық қамтамасыз ету, төрт әдістемелік қамтамасыз ету, бесінші ұйымдық қамтамасыз ету. Оқу орындарының ұйымдастыру басқару әрекетін ақпараттандыру үдерісінде бірнеше негізгі құрылымдық құраушылардан тұратын басқару мінезі ақпараты маңызды рөл атқарады. Себебі басқарушыға байланысты құжаттардың қолданысы реттеліп отырады. Мысалы, ортақтастырылған құжат болса, оны мысалы оқу бөлімі де, әдіскер де, пән мұғалімі де қолданатын болса, ортақтастырылған базаға салынады. Кез келген адамның қол жетімді емес, сол бөлімге қатысты адамдар ғана кіріп қолданылатын болады. Ал егер де барлығына қолдануға мүмкіндік жасалған болса, онда жалпы қолданыс деген өздерінің сол деректер қорына салынады. Жалпы орта білім беру мекемесінің ұйымдастыру басқару әрекетінде ақпараттық қатынас технологиялардың қолдануы көптеген артықшылықтарға келеді. Атап айтсақ, басқару шешімін қабылдауға арналған оқу үдерісі туралы ақпараттың жалпылануы мен жедел қабылдануы. Бұл жерде мектеп әкімшілігі үшін айтып отыр,
альпилік таптар, қызметкерлер, оқушылар, ата-аналардың жедел есеп жүргізілуі, жеке жұмыстардың жүргізілуі, оқушылардың қозғалысын мониторингі, мектептік іс-қағаздардың айналымын жасақтау, білім басқаруға арналған есептердің автоматты құрылуы. Екінші оқу ісінің меңгеруші оқытушылар, оқушылар мен ата-аналар үшін. Бұл жерде қорытынды аралық есептердің алынуы, оның ішінде меншікті есептеудің құрылуы, сабақ бойынша алған бағалар, қарыздар автомат түрде қойылатын күнделікке қол жетімділік, пән жүргізуші ұстаз немесе мұғалім үшін сынып журналы, күнтізбелік тақырыптық жоспарлардың жүргізілуі және есепке алынуы, мұғалімдер мен оқушылардың жеке портфолиоларының жүргізілуі, сонымен қатар жобалар портфолиосының жүргізілуі. Осы аптада біз осы аптаға арналған сөз тапсырмаларын орындайсыздар және осы дәріске сәйкес бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.